Бармыз тарақ төбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері. Қайырлы таң баршаңызға, әрбір арайлап атқан жаңа таң, әр шаңыраққа құт береке алып келсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Өмірімізде жақсы жаңалықтар көп болсын. Біз сіздермен біргеміз. Әрине, жаңа маусымда да өздеріңізбен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Жанна Бақыт. Көзіңді күліп күн, кеудемді жылаттым, қалақтым, сен қалақтым. Өзіңді көрдімді, өзімді ұмыттым, қайғымды мен ұмыттым. You're just my universe, just my universe. Write my unique verse with my simple words, words, words. Not from those billion ordinary girls. Be my only one, be my universe. Is in a world of solitary war, bored of diamond shards, space and clubs. I wandered lonely for a long time, looking for my queen of hearts. You're on the moon like satellite, not little and still on Mars. I'm sick of sad and everything trap, cause you're my universe. Shards, space and clubs. I wandered lonely for a long time, looking for my queen of hearts. You're on the moon like satellite, not little and still the Mars. I'm sick of sad and everything's wrong, cause you're my universe. Ақтөбеліктер және қала қонақтары, река телернасы қосылу болсын. Эфирде жаңа таң бағдарламасы бүгін 18-ші қыркүйек. Сәрсенбі. Сәрсенбі сәтті күн дейміз ғой. Сәрсенбінің сәтінде тағы да біз өздеріңізбен тікелей эфирде қауышып отырмыз. Біздің қалада бүгін тағы да жағымды жаңалық. Мен өзім жұмыс істейтін мәдениет ошағы Тахауи Ахтанов атындағы драма театрда бүгін жаңа маусым ашылады. Театрға келіңіздер. Театр рухани қазынамыз. Мәдениетіміздің төл саласы. Сондықтан театрға жиі келіп жүріңіздер. Бүгін біздің студиямызда да жаңа маусымның ашылуына байланысты театр өкілдері қонақта болады деп күтілуде. Ендеше қызықтың бәрі алда. Бізбен бірге болыңыздар. Ал дәл қазір бүгінгі 18-ші қыркүйек не болғанын білесіз бе? Бұл күннің несімен есте қалғанын спутник дерекқорынан біле отырайық. Бүгін халықаралық суға мониторинг жүргізу
жүргізу күні. Мереке 2003 жылдан бері атап өтіліп келеді. Бұл мереке Американың таза су қорының бастамасымен экологиялық мереке ретінде белгіленген. Бүгінгі таңда ол ақпараттық арнайы бағдарламаға айналып, қоғамның қоршаған ортаны таза ұстау, су ресурстары проблемаларына қатысты білімін көбейту үшін бағытталған. 18 қыркүйек күні Австралиядан бастап АқШ-қа дейін көптеген мемлекет Чизбургер күнін атап өтіп жатыр. Аңыз бойынша 1920 жылдары Лионель Штернберг есімді жас аспаз Пасадендегі Калифорния штаты дәмханалардың бірінде алғаш рет гамбургерді байқамай күйдіріп алады. Алайда ол қатты күйіп кеткен етті қоқысқа тастаудың орнына оның бетін ірімшікпен жабады. Бұл гамбургер қонақтарға қатты ұнап қалады. Ірімшік пен ет қосылған гамбургер осылай пайда болады. Ақырында чизбургер деген атқа ие болды. Бұл күні көптеген фастфуд мейрамханасы қонақтарына тегін дәм ұсынады. Бұдан өзге бүгін тағы бір ерекше мереке бар. Ол Глинтвейн иісі күні. Глинтвейн қыздыратын әсері бар заманауи әрі тәтті сусын ғана емес. Хош иістердің жиынтығы. Ол осы ерекше иісінің арқасында танымал. Глинтвейнді әзірлеу рецептері көп және әр қайсы әр түрлі жасалады. Бірақ барлығының дерлік құрамына хош иісті қалампыр, теңіз жаңағы, даршын, бәден және зімбір қосылады. Сол себепті бүгін үйіңізде қандай тәтті тағамдар мен сусындар барын тексеріп, оларды көбейте түсініне болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Река телеарнасы қосылу болсын. Эфирде жаңа таң бағдарламасы. Ал дәл қазір біздің тұрақты жұлды жорамал айдарына да кезек беретін уақыт жетіпті. Демалысты жағымды таныстар мен романтикалық кездесулер үшін босатыңыз. Қарым-қатынаста болғандар үшін максималды міндет бұл жан серігімен жарылыс қақтығыстарынан аулақ болу. Сабырлық пен жанашырлық сізге көмектеседі. Жұлдыздар сіз үшін ең жағымды махаббат сценарийін дайындаған сияқты. Сондықтан мазасыз олардан аулақ болыңыз және сол сәттен ләззат алыңыз. Енді рахаттанып, сөзсіз бақытты аяқталатын романтикалық фильмнің кейіпкері ретінде сезінетін уақыт келді. Егіздер. Шілде айына деген махаббат болжамы сүйіктіңізбен үйлесімділікпен жайлы сәттер күтілуде. Барынша ләззат алыңыз. Шаян. Сіздің жүрегіңізге өзгеріс қажет пе? Сізді жұлдыздар естіген сияқты. Қарым-қатынасыңыздың жаңа кезеңіне дайындалыңыз. Бәрін өзгертетін қиын, бірақ өмірлік таңдау жасауыңыз әбден мүмкін. Арыстан. Сізге тосын сыйлар ұнай ма жоқ па, шілдеде сізге арналған екі нәрсе бар. Олар жағымды болуға уәде береді. Сіз бәрін дұрыс түсіндіңіз. Сізді дәл сол адаммен кездесу күтеді. Бикеш. Жақында сіз өзіңіздің серіктестеріңізге деген сүйіспеншілігіңізді қанша рет айтып жылы сезімдеріңізді айттыңыз. Егер нәтиже нөл болса, оны шұғыл түрде түзету қажет. Таразы. Абайлаңыз, сіздің махаббат қайығыңыз күнделікті өмірде апатқа ұшырауы мүмкін. Сақтық шараларын жасап өмірлеріңізді түрлендіріңіздер. Сарышаян. Құмарлықтар ең жоғары деңгейге дейін қызады және кез келген тұрмыстық ұсақ түйек сізді ажуландыруы мүмкін. Болып жатқан оқиғаларға философиялық тұрғыдан қарауға тырысыңыз. Бұл жағдайдан сіз жеңімпаз ретінде шығудың жалғыз әдісі. Мерген. Адамды табу үшін алдымен өзіңді табу керек. Сіз өзіңіздің өміріңізді қалай көресіз, кіммен және қайда барғыңыз келеді, қандай амбицияларды жүзеге асырғыңыз келеді. Басқаша айтқанда шілде рефлексияның жемісті уақыты. Сіз өзіңізді романтикалы голливудтық фильмнің кейіпкерімін деп елестетіп, сценарийді ойлап табыңыз. Өзіңізді тыңдап, тілектеріңізге құлақ салыңыз. Шілде айы сізге қатты сезінбеген эмоцияларды уәде етеді. Осы сәттен рахат алып, нағыз жазды асыға күтіңіз. Суқиғыш. Жұлдыздар шілде айында жағдайды ретке келтіру жаман идея екенін ескертеді. Сізден талап етілетін нәрсе позитивті толқынға икемделіп, ағынмен жүру. Балықтар. Жаңбыр астында билеу, ұзақ жүректен шыққан әңгімелер, сәнді верандада шарап пен бір көрпемен екі адамға арналған романтикалық кеш. Міне идеалды махаббат, көңіл күйі осылай көрінеді. Шілде айында сізді осы күтіп тұр. Ең бастысы ашық болу және жаңа нәрсеге қадам басудан қорықпау. Ануар сауда желілерінде үздіксіз жеңілдіктер маусымы жарияланып тұратын үнемі айтып жүрміз ғой. Енді осы Ануар сауда желілерінде 24 қыркүйекке дейін, атап айтқанда Ануар гипермаркеттері мен Алтын Орда 2 шағын ауданындағы супермаркеттерінде бір қатар жеңілдіктер ұсынылып отыр. Енді дүкендерде үйге қажетті заттарға арзан бағалар ұсынла бастады. Өте сапалы сүлгілер 1200 теңге, майлық жиынтығы 20% жеңілдікпен 479
тоғыз тенге. Және өте әдемі түстегі жастық қаптардың екі данасы бар жоғы 850 тенгеден сатыла бастаған. Тағы да қайталап өткім келеді. Бұл көрсетілген бағалар Нокин көшесі 34Б, Алтын Орда 100-ді, Мұстафа Шоқай көшесі 8, Алтын Орда 50В мекен жайларында орналасқан Анвар супермаркеттер мен гипермаркеттер үшін белгіленіп отыр. Анвар сауда желісінде ең үздік баға. Осы аптада ең үздік бағамен 500 граммдық синергетик, балаларға арналған гель, сусабын және сұйық сабындары 40% жеңілдікпен. Небәрі 1389 теңге. Анвармен әрқашан тиімді сауда. Толығырақ anvar.kz сайтында. Үйі бардың күйі бар демекші, біздің бағдарламаның серіктесі бұл маусымда да K7 құрылыс компаниясы екенін тағы бір мәрте айтып өтейік. Қазіргі кезде компания өз жұмысын жалғастырып жатқан жайы бар. Себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып, өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама. Компания салынып жатқан Алия тұрғын үй кешенінен баспана алу үшін жүздеген адам кезек күтуде. Батыс-Сека ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспана алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін K7 құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалуға болады. Байланыс телефоны 8-747-207-0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазиза Жұбанова көшесі 13-ді мекен жайында орналасқан. Қайырлы таң ақтөбеліктер, қайырлы таң қазақ елі, жаңа апта жақсылығымен басталсын деген тілек ниетпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Тек аптамызда жақсылық болсын, жақсы жандар жанымыздан табылсын деген тілек ниетпен хабарымызды бастайық. Ал бүгін біздің эфирімізде керемет эфиріміздің қонақтары Аружан Базарбаева, Тахауи-Ахтанов атындағы облыстық драма театрының әртісі, сонымен қатар Сағадат Ордашева, Тахауи-Ахтанов атындағы облыстық драма театрының баспасөз хатшысы. Қош келдіңіздер. Көңіл күй қалай? Қош көрдік. Қайырлы таң. Таңдық бір өзіңіздің ерекшеліктеріңіз. Таңдағы ояну, таңдық ас, таңғы жаттығу, серуендеу. Немен бастайсыз, Аружан, таңғы? Баршаларыңызға қайырлы күн. Мен Базарбаева Аружан, негізі Байғанин ауданының тумасымын. Қазір Тахауи-Ахтанов атындағы облыстық драма театрда актриса ретінде қызмет атқарам. Таң мен үшін өте ерекше деп айтуға болады. Яғни мен өзім таңда ерте тұрғанды жақсы көрем. Егер көп ұйықтайтын болсам, күнімнің жартысы өтіп кеткенде көрінеді. Сол үшін мен көбірек таңғы уақытта жұмысты тез бітірем, сергек болам, және ерте жатып ұйықтағанды жақсы көрем. Сол режимге мен өте қатты үйреніп қалдым. Таң сол үшін маған өте ерекше. Керемет. Мен енді таң біздерде жаңағы балалардың мектепке жіберумен сондай бір ерекше күнделікті қалыптасып қалған бір дәстүрлі өзі бір қалып бар. Сол сияқты таң ол қашанда арайлы, қашанда ондай сондай жағымды таңды сондай жақсы көңілгемен күтуге тырысамын. Әрине, қалай таңды бастасақ кешіміз солай аяқталады. Көңілді бастасақ көңілді, иә? Әрине, көңілді таңымыздың бірі болсын. Қош келдіңіздер эфирге. Тағы да алғашқы сұрақтарымыздың бірі, енді Тахауи-Ахтанов атындағы облыстық драма театрында бұйыртса, осы қазақ труппасында 34-ші маусымның және сонымен қатар орыс труппасында 60-ші маусымның ашылуы. Ашылуында қандай жаңалықтар болмақ? Қайырлы күн тағы да барша ақтөбеліктерге. Біздің осы театрдың 34-ші қазақ труппасының 34-ші маусымында үлкен жаңалықтарды айтуға болады. Бұл маусым ашыла салысымен бізді труппаны қуантқан жаңалық ол қазақ музыкалық драма театрының жаңа ғимараты бой көтеру туралы хабар жетті. Яғни бұның бұл ғимараттың алғашқы жаңағы
қазығы қағылып, сонда архитектуралық жаңа планы дейді, жоспары бекітілген туралы қуанышты жаңалық келіп жетті. Бұл жаңалықтың негізінде өткен жылы, естеріңізде болса, президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өңірімізге келіп, өңірімізді аралаған кезде бізге қазақ труппасының жаңа ғимарат керек екенін атап өтіп, тапсырма берген болатын. Міне сол тапсырманың жалғасы ретінде көп күттірмей, сондай жаңалық естіп отырмыз. Яғни біздің драма театр бұйырса алдағы 2 жылдықта осы жаңа ғимараттың салынып бітуін күтіп, жаңа ғимаратқа кіреді деген сондай қуанышты жаңалығымыз бар. Және бұл театрдың ары қарай жұмысы музыкалық бағытта болады, яғни атауы да өзгеріп отыр. Сәйкесінше сол ғимарат ашылғанша бұйырса біздің қазақ труппасының штат көлемі ұлғайып, жастар толығады деген, жаңа леппен келетін жастар болады деген жоспар бар. Қазірдің өзінде бізге қазақ ұлттық Астанада оқитын қазақ ұлттық өнер академиясының Шабыт академиясының университетінің біраз 10 студенті келіп штаттық режимде жұмысқа орналасты. Олар өзінің музыкалық бағытта хореографиялық мүмкіндіктерін жақсы көрсететін жағы таныстыру кешінде бізге ұйымдастырып көрсетті. Ол жастардың бойынан жақсы бір сондай мүмкіндіктерді творчестволық, музыкалық жақсы мүмкіндіктер байқадық. Керемет. Сағадат ханым, музыкалық театр салынып, қазығы қағылды деп жатырсыз. Өте қуантарлық жағдай, жастар келіп жатыр екен. Біз осы жастарды сол музыкалық театрға толық дайындап жатырмыз. Ал біздің Тахауи Ахтановтағы қазіргі жаңа маусым жайлы айтып өтсеңіз. 34-ші қазақ труппасының және 60-ші орыс труппасының маусымы қашан, қай кезде ашылма, қандай жоспар бар, қандай спектакльмен ашылады? Маусым ашылуы 34-ші қазақ труппасының 34-ші маусымы бұйырса алдағы осы 42 айының 18 жұлдызы күні Қобыландатты тарихи дастан драмасымен ашылуды көздеп отырмыз. Сол ашылу салтанатының алдында біздің мерекелік шара бағдарлама ұйымдастыру жоспарланған, яғни біздің осы театрға қатысты өнер сүйер, осы ортаны қалыптастырған қонақтарды шақырып, кішігірім концерттік бағдарлама беріледі және... Әрине, көріп отырған көрерменге құлақ қағыз. 18-ші 42, кешкі сағат 18:30-да біздің қобыланды спектаклімізге келіңіздер. Және сонымен қатар қандай жоспарлар ұйымдастырылады сол күні? Сол күні жағы мерекелік 4-те мерекелік шарамен, салтанатты шарамен ашылады. Және ол кезде жағы өзіміздің театрдың жанында ғимаратта Тахауи Ахтанов пен Қуандық Шаңғытбаевтың бірлескен жағы ескерткіші аллеясы бар. Сол жерде гүл шоқтарын қойып, тағзым етіліп, содан мерекелік шараға ұласып ол. Сосын баспасөз қызметкерлерге арналған брифинг өткізіледі. Одан кейін біздің осы өткен жылы Тахауи Ахтановтың 100 жылдығының аясында музей ашылған болатын. Осы музейге саяхаттап жасап, барша қонақтарымызды сол музейді көрсетіп, содан кейін сағат 6:30-да қобыландымен ресми түрде маусым ашылады. Керемет. Керемет. Енді Аружан, сізге оралсақ, жаңа айтып жатырсыз, енді өзіңіз Байғанин тумасымын деп, енді осы өнерге келу себебі иә? Қай жерде білім алдыңыз? Мен негізі сол Байғанин ауданында ең бірінші сауатымды ашып, менің өнерге деген қызығушылығым сол мектеп қабырғасында басталды. Әдеби жарыстарға, көптеген сахналық жарыстарға, қойылымдарға қатысудан басталды. Бұл менің балалық арманым болды. Сол арман жетелеп, Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетіне 2020 жылы драмалық театр әртісі мамандығына оқуға түстім. Менің ұстазым халық әртісі Тілектес Мейрамовтың шеберханасында 4 жыл оқып, осы жылы дипломымды алып,
осында өзімнің туған жеріме қайта оралдым. Туған жерге тағзым болсын ғой, иә? Керемет, өте дұрыс. Алғашқы роліңіз театрда. Жалпы біздің университетте дуальды оқыту деген бағыт бар. Үшінші курстан кейін мен осында театрға келіп, төртінші курста дуальды оқыту бағыты бойынша не бір жыл от осы театрда қызмет етіп жатқаныма, және студент ретінде маған осындай үлкен рольді алу, және сондай үлкен режиссермен жұмыс жасау, әрине өте біріншіден қуаныш болды. Өздеріңіз білетіндей, осы «Қобыланды» спектаклінде Дина Жұманбаймен бірге өте тәжірибелік жұмыстан өтіп, сондай режиссермен жұмыс жасағаныма біріншіден мен өте қатты қуаныштымын. Менің алғашқы рөлім «Қобыландының жұбайы» Құртқа. Өте ерекше персонаж деп айтуға болады, өте ерекше. Ертең не болатын болжай алатын, өте ақылды, дана, өзінің ері үшін ерінің тіреуі бола білген әйел. Әрине, мен үшін өте бір жағына қиын да болды, қызық та болды, себебі ондай тәжірибе жоқ қой, былай айтқанда. Мысалға, мен әйел болуды білмеймін, былай айтқанда. Мен тұрмыс құрмаған. Табиғатыңызға жат, иә, кішкене. Аяғының ауыр болуы, оның барлығы мен үшін өте қатты таңсық болды. Бірақ, актриса ретінде ондай өзіңді ақтай алмайсың. Саған берілген талап, қойылған талап сол болғаннан кейін сен оны алып шоуға міндеттісің, орындауға тиіссің, себебі сені көруге келген халық сол нәрсені күтеді. Сол үшін бұл рөл маған осы өзімнің өнер жолымды бастаған кездегі театр қабырғасындағы өзімді қалыптастыру барысындағы өте үлкен тәжірибелік сондай бір білім берген дүние болды деп айтамын. Керемет, енді құтты болсын дейміз қадамыңыз. Сонымен қатар биыл енді сіз жаңағы Астана қаласындағы Қазақ ұлттық университетін бітіріп, толық қазіргі маман иесіз. Қызыл дипломға бітіріп, Тахауи Ахтановқа толық әртіс ретінде жұмысқа тұрдыңыз, иә? Ал сізге өзіңізге, табиғатыңызға қандай рөлдер жақын? Менің табиғатыма өте қарапайым рөлді жақын деп айтатын едім. Себебі менің табиғатым өте қарапайымдылықты жақсы көретін адамын. Мен пафосты, бірдеңені асыра сілтегенді ұнатпаймын. Сол үшін маған қарапайымдылық, сол бір биязылық, сол бір ұяңдық өте жақын, бірақ мен ол дүниелерді жойғым келеді, сол үшін өзімнің табиғатыма керегар рөлдер болғанын қалайтын едім. Ал қазіргі сомдап жатқан рөлдеріңіз қандай рөлдер? Қазіргі сомдап жатқан рөлдерім жаңа айта кеткенде Қобыландыда Құртқа рөлі, одан кейін бізде Махаббат бекеті спектаклінде Гүлназың рөлін сомдадым. Арам жұлып қалар спектаклінде Жұлдыздың, яғни эпизодтық рөлде жүрмін. Жалпы бұл рөлдердің барлығы менің табиғатыма келетін рөлдер. Керемет, керемет. Ал Сағадат ханым, қайтадан театрға оралсақ, енді өзіңіз жаңа басында айтып кеттіңіз, музыкалық драма бағытта салынатын, бізде музыкалық жаңа драма театры, иә, оған әртістер, жастар келіп жатыр, жаңа леп дедіңіз. Осы жастар жайлы, театрдың болашағы, жоспары жайлы тағы айта кетсеңіз. Иә, жаңа қазақ труппасын айттым да жаңалықтарын, ал орыс труппасын айтып үлгермедім. 60-шы биыл орыс труппасының 60-шы маусым ашары, яғни орыс труппасының құрылғанына 60 жыл толып отыр. Бұл үлкен мерейтой, сол мерейтойға орай Авценти Цагарелидің «Ханума» атты музыкалық комедиясымен маусым ашылмақшы. Бұл музыкалық комедия әрине әртістердің жаңа мүмкіндігін ашты, ол өздерінің жанды дауыста айту мүмкіндіктерін сынап көрді, және
біздің осы музыкалық бағытта арғарай жұмысымызды жалғастыраламыз ба деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін ғой енді. Музыкалық бағытта театр ашылып жатыр. Әрине де мүмкіндігі бар деп айта алар едім. Біздің осы театрдың қоржынында «Махаббат бекеті» деген жаңа қойылған спектакль бар. Мысалы, сол жерде әртістердің баршасы жастар, жастардан құралған, Аружан да ойнайды ол жерде. Сол жанды дауысты әндерді айтады. Сахнада жанды гитарамен ән шырқап, жақсы көңіл күйге сыйлай алады. Сол сияқты мына Қобыланды жыры да. Қобыланды жырыдан да жалпы әртістерді тыңдап отыратын болса, ол жерде жыр өлең сияқты айтылады. Яғни дауыста бір ән айтып атқандай, жыр айтып атқан сияқты сезіліп, сол сияқты осындай-осындай қойылымдар арқылы біздің әртістердің мүмкіндігі ашылып дайын деп айтуға болады. Және біздің жастар енді қазіргі жастар болсын, ертең штаттар қосымша ашылып келетін жастар болсын, әрине бұл музыкалық бағытта біздер қазіргі уақытта заманға сай жақсы қойымдар ұсына аламыз деп ойлаймын. Яғни біздің репертуарымыз кеңейеді. Одан басқа енді мына орыс труппасының 60 жылдығын біз театр әкімшілігі өте үлкен енді үлкен деңгейде мерейтой атап өтпекші. Ол алдағы уақытта жоспарларға бекітілген. Сондай-ақ сосын қай күні орыс труппасының? Орыс труппасы қараша айында бір атап өту кәдімгі ұйымдастырылған. Бірақ ертең осы қыркүйек айында ашылуы қанумамен өте береді. Ал жалпы орыс пен қазақ труппасының ашылуы ертең 18-ші қыркүйекте ресми түрде ашылады. 18-ші қыркүйекте бәрін шақырамыз да? Бәрін шақырамыз. Енді Сағадат ханым, Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрына тағы да бір серпіліс, жаңа режиссер, жаңа маман, жаңа бір өзінің бір қойылатын қойылымдары бар ма жоспарда? Иә, мен жаңа соны айтып жаңалыққа жете алмай отырмын. Негізі біздің жақында ғана осы халықаралық деңгейде танымал режиссер Әлібек Өмірбекұлы біздің театрымызға келіп 4 күн бойы актер актрисалармен жұмыс жасаған болатын, мүмкіндіктерін көрген болатын. Әлібек Өмірбекұлы біздің қазақ труппасын құрамын ұнатып, яғни қойылым қоюға келісім берді. Сондай-ақ сол бұйырса, қазан айының аяғынан бастап Әлібек Өмірбекұлы келіп, жаңа сондай жаңаша бағыттағы қойылым сахналауға кіріседі. Және бұдан кейін Әлібек Өмірбекұлы өзінің қойылым сахналап кеткеннен кейін біз театрға мынау халықаралық деңгейдегі режиссердің бірі Гүлназ Балпейсеваны шақыртуды, яғни келуін күтіп отырмыз. Ол Гүлназ Балпейісова қазақ және орыс труппаларымен бірдей жұмыс жасай отырып, жаңа бір қойылым қоюға келісім берген бұйырса. Сондай-ақ біздің алдағы жоспарлармен бөлісетін болсам, биыл енді келесі жыл білесіздер, Әлия Молдағұлова қазақтың батыры қызы, біздің ақтөбелік сондай батыр қызымыз Әлия Молдағұлованың 100 жылдығы. Бұл 100 жылдықты біздер әлден қазірден бастап уже кірісіп кетті қойылымның негізгі жоспарын, ішкі сценасын құруды, ішкі, яғни алдағы бұйырса осы келесі жылы Әлия Молдағұлова апамызға арналған қойылым сахнаға шығатын жоспарланып отыр. Одан басқа бізде осы ақтөбелік танымал дана биіміз Мөңке би 350 жылдығы. Сол Мөңке бидің 350 жылдығына бұйырса тарихи драмада сахналады деген жоспар бар. Керемет. Енді біздің уақыт өте тығыз. Сонымен енді жастарға бір екі ауыз сөз айтып кетсеңіз және өзіңіздің ата-ана бауырларыңызға сәлемдеме айтып кетсеңіз, Аружан. Жастарға осы болашақ әртіс боламын деген не айтар едіңіз? Ешкімнің сөзін тыңдамаңыздар, тек алдыға. Қиын сәттер көп болады, оның барлығы өтіп кетеді. Өткеннен кейін артыңа қарайсың да, мен қиналған дүние осы ма деп ойлайсыздар. Ешқашан бермеңіздер, тек соны айтқым келеді. Ал Сағадат ханым? Ал барша өнер сүйер қауымды театрға сондай ерекше ықыласты көрерменге мен тілеуім, өнер ол тазалайтын, адамның жанын тазалайтын дүние, әрі ол театрда айтылатын дүние.
кітапта айтылуы мүмкін, ол дәрістерде, ол конференцияларда, ол курстарда айтылуы мүмкін. Бірақ театрда ең ерекшесі сезіммен айтады. Сезіндіру арқылы айтады. Шынайы. Шынайы. Рухани азық болу арқылы. Яғни, өнер дейді, өмірден де шынайы дейді. Егер ол шынайы бола алмаса, сезім жеткіз алмаса, ол өнер емес. Демек, сіздерді сондай сондай ортаға, сондай тазалыққа барша көрілмен шақырар едім. Керемет, көп-көп рахмет. Ал сіздерге келе жатқан жаңа маусымның ашылуына тек сәттілік тілеймін. Жұмыстарыңыз жемісті табысты болсын. Сәттілік. Ал жарнамадан кейін әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Қайырлы таң дейміз тағы да ақтөбеліктер. Біз әрмен қарай жалғастырамыз. Жаңадан қосылып жатқан көрермендер болса, бүгінгі біздің керемет эфиріміздің қонағы Тахауахтанов атындағы облыстық драма театрының балетмейстері, хореограф ұстаз, Табирис би студиясының хореографы Айгерім Ашығалиева. Сонымен қатар Сүлеймен Ағдидар және Гаухар Сағымбаева Табирис би студиясының шәкірттері, оқушылары. Қош келдіңіздер. Көңіл-күй қалай? Жақсы. Я, қош келі отыстар. Қайырлы таң. Қалай таңда тұрасыздар, қыздар? Таңертең оқимыз ба, түстен кейін оқимыз ба? Қайырлы таңда қандай бір ерекшелік бар өздеріңізде? Енді біреу таңғы асты, керемет дайындағанды, баппен бір тамақтанғанды жақсы көреді. Немесе таңғы жаттығу, серуен дегендей. Сіздерде бір ұстаным бар ма? Мен таңда тамақ пісіруді жақсы көремін. Өзім үйде тамақ пісіруді өте сүйікті хоббиім бар. Иә. Көп тамақтарды пісіру. Ас дайындаған, таңғы асты дайындаған, да? Керемет. Ол өте бір сондай қызға арналған бір керемет қасиетті бір істеп айтуға болады. Ал сен, Ағдидар? Менің оқуым таңертең болады, және де мен де Гаухар секілді. Мен де тамақ дайындауды ұнатамын, таң атпай. Содан кейін тамақ ішіп болған соң мен яғни жаттығулар жасаймын. Біздің бүгін эфирге тамақты дайындайтын биші қыздар. Керемет. Өнер десе өнерлі қыздар. Ал Айгерім Ашығалиева, өзіңіз енді өзіңізді таныстырып кетсеңіз, эфирге міне керемет осындай шәкірттеріңізбен келіп отыр екенсіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң баршаңызға. Я, мен Айгерім Рысқалиевна, Тахауи атындағы драматеатрының балетмейстері және сонымен қоса студия танцы Табирис педагог-хореографымын. Сұрағыңызды ұмытып қалдым. Ал сізге, жоқ, сұрақ, алғашқы сұрақ сізден бастайық. Биге келу себеп. Бие қай кезде не себеппен биге келдіңіз? Не себептен хореограф болам деп шештіңіз? Ата-анаңыздың түрткісі ме, әлде сіздің өзіңіздің бір армандаған арманыңыз ба? Иә, жақсы сұрақ. Ешқандай да түрткі болды деп айта алмаймын, себебі өзімнің есімді білгелі кішкентай кезімнен бастап осы бимен айналысып келемін. Яғни ол кезде біз ауылда тұрамыз, ауылда ешқандай білетіндеріңізде ол кезде, енді біздің кішкентай кезімізде ешқандай хореография деген ұғым болмады. Ауыл дегеніміз? Ауыл дегеніміз. Қай жері? Темір ауданы, Кенгеақ кенті деп аталады қазір. Сол жерде тұрған біз, сол жерде өскен біз, атанам сол жақта болған. Сол уақытта кішкентай кезімізде бізде би залы деген болмайтын, өзіміз қыздармен жиналып алып, сол жерде жаңағы көрген білгендерімізді қарап билеген біз. Сол кішкентай. Осы би саласында жүргеніңіз қанша уақыт қазір? Мәссаған, мен шыны керек есептемеппін сол уақытты. Қазір біргенді 3-4 жасымнан деп алайықшы, 30 жылдай. Керемет, керемет. Енді жарты өміріңіздің көбісін осы биге арнаған екенсіз. Yeah, yeah. Би студиясын ашқан екенсіз. Неге Табирис? Сол барлығын көкейіндегі осы Табирис. Неліктен Табирис? Мен барлығында баяғыда сұрақ қойған кезде, осы қыздар немесе ата-аналар келіп сұраған кезде, неге Табирис деген кезде өзім айтып күлетін Табирис, себебі мен қызымның аты деп. Бірақ енді бір өмір, өзімде қазір кішкентай қызым бар, есімі Табирис емес. Бірақ сол кезде, менде болашақта қызым болған кезде Табирис деп қоятын, себебі неге дегенде,
Томирис өзі бір сондай батыр қыз, жауынгер қыз, барлығын жеңе білетін, барлығын өз-өзін көрсетін. Қиыншылыққа төзе білетін? Енді білетін адамдар Томирис кім екен, ол жағы... Айдан анық. Айдан анық. Сондықтан Томирис деп қойдым, ешқандай да жолдан бізде қиыншылық болса да жеңе білетіндей, биіктен көріне білетіндей деп сондай бір мағынамен Томирис деп қойғаным бар. Айгерім, енді би маманы өте көп. Сіздің өзіңіздің бір... Енді біреу айтып жатар, би өте жеңіл. Бардың, секірдің, биледің, ақау-оқу қайттың деп жатады. Бірақ сіздің өзіңіздің бір қасиетіңіз, енді би маман ретінде, ерекшелігіңіз. Неде? Я көз сайты жатады биге бардың, ой, рахат сіздерді, бір екі үш санайсыздар, секіресіздер, жүгіресіздер, күлесіздер, ой, келдіңдер, жоқ, олай емес, олай ойлайтындар болып жатса, ол үлкен, үлкен қате деп есептейм, өйткені би деген өзі бір сондай әдемі өнер, ол үлкен бір еңбек жатқан, біз сахнаға шығарсақ, бір 3-4 минуттық биді көрсетсек, оның артында қаншама еңбектер жатыр, қаншама жұмыс жатыр. Сондықтан ондай ұғымды алып тастау керек. Би деген ол үлкен еңбек артында. Және де жаңа да сұрақ болды сізде. Бидің ерекшеліктері бір қасиетіңіз. Қазіргі таңда өте-өте би мектептері көп, би студиясы көп, би топтары көп. Одан бір ерекшеленгіміз келеді әрине. Бір сондықтан біз күнде жұмыстанам сол үшін. Күнде еңбектенем, ізденеміз. Бір шамалы басқа студиядан ерекшеленгіміз келеді. Сол себепті... Сізде темірдей тәртіп. Тәртіп өте ерекшелігі. Тәртіп болады. Күнделікті жаңағы жұмысты атқару барысындағы еңбекті. Әрине, талап етеді, қадағалайды. Ол мен ойымша барлық студияда ондай тәртіп болады. Тәртіп болмай, ешқандай нәтиже болмайды. Сондықтан да әр мен ойымша, әр студия би саласында жүрген адамдар өзінің бір ерекшеліктері болу керек. Және оны қажет етеді. Керемет. Ал студияға келіп отырған біздің Гаухар, Ағдидар деген қыздарымыз. Осы биге қай жылы келдіңіздер, неше жастарыңызда келдіңіздер, не түрткі болды? Мамаларың алып келді ма? Әлде өздерің енді өз қазіргі балдардың бір ерекше қасиеті ол өзім. Өзім барамын, маған ұнайды, өзінің бір ерекшелігі осы біз өзіміздің бойымыздағы ойымызды айталатын жастардың бірі сіздер. Қай кезде келдіңдер? Би мен өзім кіттай кезінен балабақшада би үйірмесіне қатыстым. Балабақшаны бітіргеннен кейін қайқа қатысатымды білген жоқпын. Анам сол студияларды би үйірмесін ізденіп жатқан кезде студия танца Томиристі тапқан, мені сол биге қатыстырғызды. Ең басында маған ұнаған жоқ болды. Мен ештеңе түсінген жоқпын. Одан кейін менің қызығушылығым ояна бастады, иә? Иә, ояна бастады. Менің қызығым көтерілді, ашылды. Сосын биге қатыса бастадым. Қанша уақыт болды биге қатысып жүргеніңе? Шамамен 6-7 жыл шығар. О, керемет. Біраз. Ал, Ағдидар өзің? Менде де садикта қызығушылығым болды. Нешінші сыныпта оқисыңдар? Садик деп балабақшадан бастадыңыздар, иә? Қазір ма 8-ші сыныпта оқисың. 8-ші, ал 6-шы. Балабақшада да мен қызығым болды биге. Және де балабақшам бітіріп болған соң, яғни мен биге қызығушым болды. Және де менің анам студиядан Томиристі тауып, мен 2018 жылы келдім. Ол кезде бірінші рет келгенде әлі есімде. Ол кезде апайды Айгерім Скалиевна қызықтыру үшін мен ол кезде мостик, шпагат дегенде жақсы білетін болады. Барымды салдың ба? Сол кезде барымды салдым. Иә. Сосын сені қабылдады. Иә. Керемет, дұрыс. Ал қыздар, қазір осы би немесе сабаққа бару десе мектептегі, қайсын таңдар едіңіздер? Маған екеуі де маңызды сабақ, яғни мен болашақ мамандығыма маңызды. Әрине, білім алу керек. Ал би ол менің ең сүйікті хоббиім. Және де мен биге баруды да ұнатамын, және сабақты да баруға ұнатамын. Сондықтан да мен ешқайсысын бөліп жармайсың, да? Керемет. Енді Айгерім Ашығалиева, да? Енді осы сіздердің би студиясына қанша жыл толып отыр, иә? Айта кеттіңіз жаңа, енді бір талай жыл болған екен. Өзіңіз 30 жыл шамасы осы өнерде жүрсіз. Иә.
қаншама жетістер болды. Әрине. Немесе алдағы жоспар. Ага. Жоспарларымыз өте көп. Я жаңа айтып кетіп атсыз, 2018 жылы осы Тамирис Би студиясы болып құрылды. 2018-ден бері осы бала жинап, жайлап, кішкентай-кішкентай қадамдармен жайлап көтеріліп келеміз. Жоспарлар өте көп. Алдағы уақытта осында кішкентай балапандарды биге баулап деген сияқты қызығушылықтарын арттырып, және де жоспарлар өте көп. Жақында осы бір үлкен бір конкурсқа, я, жарысқа барып қайтыңыздар. Осы, я, жаз уақытында қыздардың демалыс кезінде Ташкент қаласында өткен Ташкент фестивалі атты байқауға қатысып келдік. Сол байқауға біздің студияның қыздары бес би апарғанбыз. Әртүрлі жанрда ол қазақ биі бар, эстрадалық би, қазіргі заманға би сай, қазіргі заманғы билеріміз бар. Сол биге қатысып әр жақтан, әр түрлі қалалардан қатысты, қалалардан бөлек неше түрлі елдерден келді. Соның ішінде біздің қыздар топ жарып, өз өнерлерін паш етіп, үлкен дәрежеде бас жүлдеге ие болдық. Керемет. Сол өте сол үшін қуаныштымыз, және керемет. Біз оны қуанып айта аламыз біздің Ақтөбе облысының атынан. Алғашқы бас жүлде ме? Әлде оның алдында тағы? Жоқ, әрине. Бізде енді өзіміздің репертуарымызда бірнеше билеріміз бар. Айта кеткенде қазақ биіміз бөлек, әртүрлі жанрдағы билеріміз бар. Және де бұл біздің бірінші бас жүлдеміз емес, әрине басқа жерлерде, басқа конкурстарда да шүкір барған жерлерімізде жақсы-жақсы дәрежеде өнер көрсетті. Бас жүлдеде бірінші орындарда бар әрине. Жас ерекшелігі сіздің Тамирис Би тобына жас ерекшелігі қандай? Жас ерекшелігі бізде 4 жастан бастап қабылдаймыз. Яғни бала уже өзі тұрып, өзі жүріп, барлығын түсінетіндей жасқа келгенде уже бала оған икемді болады. Яғни аяғын соза біледі, отыр-тұрды біледі. Биге икемді деген уақыттан бастап біз биге қабылдаймыз. Сол уақыттан бастап уже атана да келе бастайды. Және де осы уақытта, осы орайда айтып кететін жайт, би деген, он тек қана би емес, келіп, біз билеп, жүгіріп, ойнап кетпейміз. Ол онымен қатар бізде денсаулық, яғни денсаулық билей арқылы біз баланың денсаулығын арттырамыз. Яғни бала дене бітімі де әдемі болады, бойы да үзін болады. Барлық-барлық жағынан өте-өте жаңағы пайдасы да көп, ерекшелігі да көп. Сондықтан әр бір атанаға айтарым, биге алып келіңіздер, апарыңыздар балан. Ол денсаулық, ол зор байлық деген келеді. Керемет. Ал қыздарға оралсақ, енді қыздар осы биді таңдап отырсыздар. Ақдидар айтты, менің сүйікті хоббиім деп. Ал болашақта Айгерім апайларың сияқты жаңадай би маманы, хореограф, балетмейстер болғыларың келе ма? Менің ойымша, мен өскенде Айгерім Рысқалиевна сияқты болғым келмейді. Себебі мен өзімнің арманым бар. Әрине. Әртіс, әлде стюардесса болғым келеді, себебі олар қызық мамандар. Өте көп. Бірақ бидің бір өзінің көмегі өте зор ғой. Бірақ зор. Стюардесса болу үшін да тік жүріп, аяғыңды ұшымен жүріп, иә, арқаңды зу болып. Керемет, қыздар, енді осы биден қазір қаншалықты алып жатқан бір қызықты сәттерің бар? Ерекшелігі бір қызықты сәттер болды ма осы конкурсқа барғанда? Қызықты сәттер өте көп болды, бірақ маған ең ұнағаны ол, яғни қала күні біз үлкен сахнада біз биледік. Осы қалада, иә, Ақтөбе қаласында. Yeah. Керемет. Ал Айгерім Ашығалиева, өзіңіз енді жаңа айтып отырсыз, қыз армандадым деп. Болашақта ана болдыңыз, қызыңыз болды. Оның барлығы сіздің алдыңызға қойған мақсатыңыз үлкен жоспарға, жоспарыңыз арман, арманыңыз жоспарға үлесті деп жатырмыз. Болашақта қызыңызды биге бересіз бе? Әрине. Ол даже қалай
мен осы бастан уже қызым айтам, менің болашақ әртісі, мен болашақ балеринам, мен болашақ... Менің өнерімді жалғастыратын. Көмекшім деп айтам, менің көмекшім, өйткені мен бұл кішкентай кезімнен арманым еді. Менің қызым болса, қызым менің жолымды жалғастырса деп, сондықтан ол... Арманыңыз орында. Алла бұйырса ең бастысы, Алла бұйырса болашақ менің жолымды жалғастырушы дейді ол, менің қызым деп ойлаймын және сенемін. Керемет, ал Айгерім Ашығалиева осы жоспарда, болашақта өзіңіздің жеке концертіңізді беруге? Әрине, болашақта бар, бірақ деген ол мен бір үлкен масштабта, үлкен масштабта өткізім келеді, 10 жылдық деп, өйткені бізде енді келе жатырмыз 10 жылдыққа, сондықтан ойда бар, жоспар өте көп, және де бір просто жай ғана концерт өткізіп қоймай, бір шоу ретінде қазіргі заманға сай, өйткені қазір жастарда соны қалайды, барлық жерде әлеуметтік желіде болсын, бір қалыпта өтпей, бір үлкен масштабта ол шоу-программа өтетіне, шоу-программа ретінде қылып жасағым келеді. Ойда бар. Керемет, керемет. Ал Томирис Би студиясының қыздары және ұстазы, осы эфирге келгендеріңізге көп-көп рахмет. Біздің де уақыт таяп қалды. Сіздерге тек Томирис Би студиясы өсе берсін, өркендей берсін, дамы берсін. Осындай керемет биші өз ойын жеткізе алатын қыздар көп болсын. Ал сіздердің атанаға, достарыңызға деген тілек лебіздеріңіз. Эфирге күнде келе бермейміз ғой, ә? Көрі отқан көрерменге сәлемдемелеріңізді жолдап бетіңіздер. Не деп айтуға болады? Мен анамына алғысым шексіз, себебі осы студия танцы Томириске мені берді. Осындай ұзын жол, өте көп үйірмелер, конкурстар, бас жүлделер, осы мен қуаныштымын, алғысым шексіз. Осындай Айгерім Ашығалиевна бар үшін, достарым бар үшін мен өте қуаныштымын. Керемет. Алақ дидар, сенің сәлемдемең. Кімге сәлемдеме жолдайсың? Мен ата-анама сәлем жолдаймын. Әрине, бірінші ата-анаға. Және оларға да мен алғысым шексіз. Өйткені олар маған студия танцы Томирисқа берген үшін мен еш өкінбеймін. Өйткені мен өте адал достар таптым, өте қызықты сәттер болды. Қаншама қалаларға, елдерге бардым, қаншама жетістіктер жеттім. Сол үшін мен Айгерім Ашығалиевнаға да, ата-анама да алғысым шексіз. Аха, ал сіз? Иә. Мен де осындай кішкентай балапандарымыз көп бола берсін, ата-аналар барлығы биге беріңіздер, өкінбейсіздер, өйткені ол ең бірінші денсаулық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, жақсы жаңалықпен қауышқанша. Рахмет көп-көп. Ал жарнамадан кейін әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Сіздермен болған мен Жанна Бақыт.